Жамбыл облысы, Қордай ауданы, Жамбыл ауылы. Нөмірі 26 Жамбыл Жабаев атындағы орта мектептің 6 В сынып оқушысы Дінасыл Жансен. Абай Құнанбаевтың «Ғылым таппай мақтанба» өлеңі. Ғылым таппай мақтанба, орын таппай баптанба. Құмарланып шаттанба, ойнап босқа күлуге. Бес нәрседен қашық бол, бес нәрсеге асық бол. Адам болам десеңіз, тілеуің өмірің алдыңда, оған қайғы жесеңіз. Өсек, өтірік, мақтаншақ, еріншек, бекер мал шашпақ, бес дұшпаның білсеңіз. Талап, еңбек, терең ой, қанағат, рахым ойлап қой. Бес асыл іс көнсеңіз. Жамандық көрсең нәфрәтлі, суытып көңіл тыйсаңыз. Жақсылық көрсең ғибратлы, оны ойға жисаңыз. Ғылым болмай немене, балалықты қисаңыз. Болмасаң да ұқсап бақ, бір ғылымды көрсеңіз. Ондай болма қайда деп, айтпа ғылым сүйсеңіз. Сізге ғылым кім берер, жанбай жатып сөнсеңіз. Дүние де өзі, мал да өзі, ғылымға көңіл бөлсеңіз. Білгендердің сөзіне махаббатпен ерсеңіз. Өзің үшін үйренсең, жамандықтан жиренсең, ашыларсың жылма-жыл. Біреу үшін үйренсең, біреу білмес сен білсең, білгеніңнің бәрі тұл. Сөзіне қарап кісіні ал, кісіне қарап сөз алма. Шын сөз қайсысы біле алмай, әр нәрседен қорғалма. Мұны жазған білген құл, Ғұламахи Дауани. Солай депті ол шыншыл, сөзін оқы және ойла. Тез үйреніп, тез жойма, жас уақытта көңіл гүл.